Кеген ауданында Тоғызқұмалақтан ұлттық мектеп лигасының облыстық кезеңі өз мәресіне жетті. Зияткерлік спортты серік еткен жас өрендер өзара мықтын анықтап шеберлік сынасты. Дәстүрлі жарысқа қатысушылар саны жыл сайын артып келеді. Бұл ұлттық ойынға қызығушылықтың жоғары екенін көрсетеді дейді ұйымдастырушылар. Әр партия есеп пен ептіліктің, сабыр мен стратегияның сынағы болды. Жас спортшылар жеңіс үшін барын салды. Жарыс қорытындысында жеңімпаздар мен жүлдегерлер анықталып, марапатталды. Үздік спортшылар марапатталып, республикалық кезеңге жолдамалды. Облыстық кезеңге әр ауданның өзінің намысын қорғап шыққан мықты командалардан бір қала 8 ауданнан 9 команда қатысты. Командаға жалпы 120 оқушы қатысып, жарыс тартысты түрде өтті. Ойынның мақсаты республикаға Алматы облысының 7, 8, 5, 6, 9, 11 сыныптар арасындағы командаларын жасақтау.